Жалпы осы оқу жылында өңірде 132 мың оқушы бар. Оның 14 мың 700-і алғаш мектеп табалдырығын аттамақ. Облыстық білім басқармасы басшылығының мәлімдеуінше, осы оқушылардың барлығы 1 қыркүйектен бастап қашықтан оқытуға көшеді. Эпидемиологиялық ахуалдың жақсаруына қарай бұл жүйе кезең-кезеңімен қалыпқа түспек. То есть там вот так, начинаем с самого сложного дистанции. Яғни біз бүгінде ең қиын кезең қашықтан оқытуды бастаймыз. Кейін жағдайдың жақсаруына қарап, аралас оқуға көшеміз. Содан кейін барып, бұрынғы оқу жүйесіне қайтып келеміз. Ата-аналарымыздың барлығы біледі. Министрдің бұйрығына сәйкес міндетті мектеп киім үлгісі белгіленген болатын. Енді осы жылғы жағдайға байланысты бұл талаптар өзгеруде. Мектеп киімін сатып алу міндетті емес. Эпидемиологиялық ахуал жақсарса да, ата-аналар қарапайым үлгідегі киімдермен балаларын мектепке жібере алады. Тағы бір атап өтерлігі, өңірде алыс орналасқан 251 ауылдық мектеп бар. Оларда 9600 оқушы білім алады. Бұл жалпы оқушы санының 7% ғана. Міне дәл осы оқушылар жаңа оқу жылын бұрынғысынша бастамақ. Яғни санитарлық талаптарды сақтай отырып, мектепке барып білімдерін ала береді. Десе де мектеп формасын сатып алу не алмауы оқушылардың өз еркі дейді өңірдің білім саласында жүрген мамандар. Айгүл Бекетқызы, Ермек Махметов, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат.